Kostanay qalasының 140 жылдығына орай ерекше автобустар жолға шықты. Енді жолаушылар екі қабатты көліктермен қалаға экскурсия жасап көрікті жерлерді көре алады. Сондай-ақ мұражай қызметкерлері тұрғындар мен қала қонақтарына тарихи орындар туралы толық мағлұмат береді. Көпшілік күнде көріп жүрсе де қаладағы кейбір ғимараттар жайында толық мәлімет біле бермейді. Сондықтан әкімдік тұрғындарға ерекше саяхат ұйымдастырды. Қала ішінде жолға шыққан автобустар мен жұрт туған өлкенің терең тарихымен танысуға мүмкіндік алды. Тұрғындар осы экскурсия арқылы әсіресе балаларымыз ғасырдан аса тарихы бар қаламыздың қыры мен сырына қанық болып жатыр деп қуанады. Балаларымыз қызықты мәлімет алды. Олар қаламызда қандай орындар бар екенін көрді. Сондай-ақ ертеде салынған ғимараттардың тарихын білді. Мұндай шара мені қызықтырды. Бұған дейін көпестердің үйі бар екенін білмеппін. Осындай тарихи орынмен енді ғана танысып отырмын. Экскурсия басталмай тұрып-ақ автобустар жолаушыларға лық толды. Бұл тұрғындардың туған қаланың тануға деген қызығушылығын білдіреді дейді әкімдік өкілдері. Ал бұл шара Қостанай қаласының 143 жылдығына орай ұйымдастырылып жатыр. Экскурсиялық автобустар Сити орталықтан Гашетка Сити орталығы, Жастар сарайы бағыты бойынша қатынайды. Онда кәсіби гидтер жолаушыларға қаланың тарихы, оның қалыптасу жолы туралы айтып береді. Бұл автобустарда қалалық өлкетану мұражайының қызметкерлері гидтің міндетін атқарып жүр. Мұнда біз 19-шы ғасырдың аяғы мен 20-шы ғасырдың басында салынған архитектуралық құндылығы бар көпестердің баспаналары мен ежелгі сауда үйлері туралы айтып береміз. Сондай-ақ саяхат барысында жолаушыларға тек танымдық мағлұмат беріп қана қоймай, түрлі конкурстар ұйымдастырылды. Ал көпшілікті таситын екі қабатты автобустарда Қостанай қаласының бір ерекшелігі деуге болады, өйткені басқа облыс орталықтарында мұндай қоғамдық көлік қатынамайды. Абай Нұржанұлы, Информбюро.